Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен бірге Фатима каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз үй жағдайында дүкендегі печеньелерден 2 есе дәмді болып шығатын, оңай жасалынатын және де құрамы таза печеньені сіздермен бірге жасаймыз. Ал ендеше жасауды бастайық. Ең алдымен бізге керегі 100 грамм бөлме температурасындағы сары май. Осы сары майымызға 160 грамм шекерімізді қосып, жақсылап тұрып араластырамыз. Достар, бұл жердегі менің сары майым дүкеннің 82% сары майы. Осындай 82% сары май қолданатын болсаңыздар, печеньелеріңіз өте дәмді болып шығады. Ары қарай 2 жұмыртқаны қосамыз. Жұмыртқамызды да қосып, біріккенше венчиктің көмегімен араластырамыз. Достар, мен үнемі печенье жасайтын кезде жұмыртқа мен сары майды алдын ала тоңазытқыштан шығарып қоямын. Осы печеньенің қамырына жұмсақ сары май қолданамын және де бөлме температурасындағы жұмыртқаны қолданамын. Сонда печеньелеріңіз өте дәмді болып шығады. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Келесі кезекте ұнның кезегі. Ұнды міндетті түрде електен өткіземіз. Себебі ұнның арасында қоқыстар болуы мүмкін. Достар, осы печеньенің толық құрамын видеоның астындағы описанияға жазып қалдырамын. Сол жерден көріңіздер. Мен осы кезде 300 грамм ұн қостым және де тағы да 50 грамм ұн қостым. Яғни осы печеньенің қамырына барлығы 350 грамм ұн кетті. Осы ұнның бәрін електен өткізіп болған соң, 1 шай қасық толтырып қопсытқыш қосамыз. Ары қарай венчиктің көмегімен араластырамыз. Осылай венчиктің көмегімен араластырып, қамырларымыз бір-біріне бірігіп бастаған кезде қолдың көмегімен қамырымызды илеп бастаймыз. Достар, осындай печеньенің қамырына менде барлығы бағана айтып өткендей 350 грамм ұн кетті. Сіздерде 350 граммнан төмен немесе көбірек ұн кетуі мүмкін. Осы ұнды өздеріңіздің қамырларыңызға қарай қосыңыздар. Қамырымыз біркелкі жұмсақ болып шығу үшін осылай үстелдің үстіне қамырды илеп жатырмын. Осылай қараңыздар, қамырларымыз өте жұмсақ, қолға жабыспайтын біркелкі қамыр шықты. Сіздерде де осындай қамыр шығуы керек. Енді осы қамырымызды жаяйық. Ол үшін үстелімізге кішкене ұнымызды себеміз. Сосын осы қамырымызды ұнның екі бетіне аунатып алып, қолымыздың көмегімен осылай кішкене қамырдың үстінен басып, ары қарай оқтаудың көмегімен қамырымызды жаямыз. Бұл жерде қамырдың қалыңдығын шамамен 3-4 мм қылып жайсаңыздар болады. Ол өз қалауларыңызда. Достар, осы менің YouTube каналымда оңай жасалынатын, өте дәмді болып шығатын печенье, пирогтардың рецепті бар. Сол видеоларымды да көріп, комментария жазып, мені қолдап жіберіңіздер. Келесі кезекте осы қамырымызды жайып болған соң, осы қамырдың үстіне шекерімізді сеуіп шығамыз. Бұл шекерді сеппесеңіздер де болады. Бұл өз қалауларыңызда. Достар, пештеріңізді 180 градусқа қыздырып қоя беріңіздер. Сосын осылай шекерімізді сеуіп болған соң, қасықтың көмегімен шекердің үстінен осылай басып шығамыз. Басып болған соң, менде осындай печеньенің формасы бар. Осы формамен қамырларымызды кесіп шығамыз. Үйлеріңізде осындай форма жоқ болса, стаканның осындай домалақ жағымен печеньелеріңізді кесіп шықсаңыздар болады. Ол өз қалауларыңызда. Қамырларымызды кесіп болған соң, осылай артық қамырларын алып жинаймыз. Бұл қамырларды тастап жібермейміз. Осы қамырымызды қайтадан біріктіріп, жайып, осындай домалақ пішіндес қамырларымызды кесіп шығамыз. Достар, сіздер осы видеоны қай қаладан, қай елден көріп жатырсыздар, комментарийға жазып қалдырыңыздар. Мен бұл жерде осы печеньенің қалыңдығын көрсетіп жатырмын. Шамамен 3-4 мм қылып жайып, кесіп шықтым. Осы қамырларымызды печенье пісіретін формамыздың үстіне пергамент қағазын төсеп, қатарынан қойып шығамыз.
Біз бұл жерде қамырымыздың үстіне ешқандай жұмыртқаның сарысын жақпаймыз. Қамырларымызды осылай пісіретін боламыз. Қамырымызды қызып тұрған пеште 180 градуста 15 пен 20 минут аралығында пісіреміз. Біздің печеньеміздің асты қызарып пісу керек, үсті де кішкене қызарса, печеньелеріңіз пісті деген сөз. Әр үйдің пеші әр түрлі уақытта пісіреді. Сол үшін де өздеріңіздің пештеріңізге қадағалап тұрыңыздар. Мына шетте печеньенің екінші партиясында пісіріп жатырмын. Осылай пісіп шықты. Осы бір қамырдан менде ровно 40 штук печенье шықты. Қараңыздар, печеньелеріміз осылай өте әдемі болып шыққан. Осы печеньені суытып, сосын дәмін татып көре берсеңіздер болады. Печеньеміз дүкендегі печеньелерден 2 есе дәмді болып шыққан. Дәмді және де қытырлақ болып шықты. Және де құрамы таза, үйде жасалған печеньеге ештеңке жетпейді. Қараңыздар, осылай керемет болып шығады. Сіздер де осы печеньені жасап көріңіздер. Осы печеньені жасап, қалай шыққанын комментарийға жазып қалдырыңыздар. Сіздермен болған Фатима. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше.